Саламатсыздар ма? Менде Kiwi кошелекте 3000 рубльді жиналып қалған. Соны Каспи Голдқа аударғаным, яғни қалай аударғанымды көрсететін боламын осы видеода. Kiwi кошелегіңіз сіздің өзіңіздің атыңызға тіркелген болу керек, яғни идентификациядан өткен болу керек. Не идентификация деген болады? Сол жерде мына минимальный, профессиональный және основной деп тұрады. Мына профессиональный болып тұру керек сізде. Сонда ғана осындай операциялар жүргізе аласыз. Егер идентификациядан өтпеген болсаңыздар, онда өздеріңіздің қалаларыңызда осы Kiwi кошелекті идентификациядан өткізетін орталықтар бар. Сол жерге барып, сол жерден өзіңіздің удостоверениеңізді аласыз. Сонымен барып өтсеңіздер болады. Яғни удостоверение ғана керек болады. Ол жерде и телефондарыңыз, нөміріңіз, и телефоныңызбен барсаңыз болғаны. Барып идентификациядан демді өткізіп береді. Кез келген Қазақстан банктеріне аудару үшін Kiwi кошелектен бірінші кезекте мынау рубльовый счетті, яғни теңгеге ауыстыру болу керек болады. Яғни осындағы ақшаның бәрін теңгеге ауыстыру керек, яғни аудару керек болады. Оның үшін астында со своего счета деген бар, соны басамыз. Со своего счета Kiwi кошелек деген. Осыны осы жерге жаңағы керекті сумманы жазамыз. Яғни осы 3073 рубльді теңгеге ауыстырамыз. Бұл жерде астында бәрі жазылып тұрады. Мына курс қанша болып тұрғанын бәрі жазып тұрады. Соның бәрін жазасыз да, ровно сосын перевести деп басасыз. Сосын міне сразу же неге ауысты? Теңгеге ауысты. Міне қазір рубльден 16 копейка қалды. Қазір міне теңгеде міне 18258 теңге болды. Болды енді осыны Каспиге ауыстырамыз. Каспи банктің карточкасына. Оның үшін астында перевод в банк деген бар. Соның ішінде не Каспи банк деген таңдаймыз. Үстінде тұрған Каспи банк. Басқа банктер де бар, басқаларды таңдасаңыздар болады. Сосын бұл жерге өзіңіздің иіндеріңізді жазасыз. Мен өзімнің иінімді жазам. Сосын астына сосын Каспи Голдтың айбан шотын жазасыз. Каспи Голдтың айбан шотын, яғни Каспи приложениесі болады. Каспи приложениесіне кіріп, соның ішінде Каспи Голд деген банк не бар, сол Каспи Голдтың ішінде информация деген бар, реквизиты деген тұрады. Сол жерден басып шығарып алады. Қазір мен шығарамын, мен жерде көрінбейді екен Каспи Голдтың приложениесінен. Қазір экран сыма деп отыр, міне менікі шықты, көрдіңіз оны осы жерден копировать етіп аласыздар осылай. И жаңағы жерге ставить ете саласыздар. Сосын ары қарай резидент РК деген жерде Қазақстан резиденті болсаңыз, осы күйінде қалады, ол болмаса онда не резидент деп жазасыз. Осыны подтверждаю деген галочканы қоясыз да, ары қарай өзіңіздің аты жөніңіз шығады. Осын былай астына қарай рубль емес, теңгені деп птичка қоямыз дейміз. Қазір рубльде тұр ғой, соны теңгеге ауыстырамыз. Міне ауыстырылды, енді керекті сумманы жазамыз. Яғни Каспи банкке қандай сумманы аударамыз, соны жазатын боламыз мына жерге. Сосын комиссиясы астында шығып тұрады. Міне 2% комиссия ұстайды екен. Басқа Kiwi кошелектің басқа банктерге аударатын кезде әртүрлі сайттар бар. Через сайттар арқылы аударуға болады, бірақ оларда комиссия көп жейді. Өзінің мына осы приложениенің көмегімен аударсаңыздар комиссия осылай аз жейтін болады. Сосын тағы бір лайфхак бұл жерде. Егер сіз карточка прямой нөмірін теріп аударатын болсаңыз, онда комиссия көп жейді. Сіздер осы через айбан счет арқылы аударсаңыздар, осы 2% жейді екен. Оплатить дегенін басасыздар. Міне сосын платеж отправлен деп шығады. Болды енді күтеміз қанша уақытта түсетінін. Мен 20 күні кешкі 5-те жібердім. Сосын қазір міне Каспи Голдта осынша ақша бар менде, 34 теңге. Сосын қазір міне бүгін түскен кезі. Бүгін ондар шамасына түскен ақша. Мен 1 теңге деп жіберіп көргенім, ол да келіп түсті маған. Екеуі бір мезетте келіп түсті. Сосын 17900 теңге келіп түсті. Қазір мына Kiwi кошелекті ашып көрсетейін историяны. Қанша комиссия ұстағаны, және маған қанша келіп түсті дегендей. Міне Каспи банк деп тұр. Жалпы 18258 теңге Kiwi кошелектен жіберілді счетқа, содан
17902 кеп түстү мага. Сонда 258 теңге 358 теңге комиссия ұстап алған. Осылай кез келген Қазақстан банкіне осы Киви кошелекті егер ақшаларыңыз болса 2% яғни комиссиясымен аударсаңыздар болады. Басқа сайттарда ол пайызы жоғары және курс мөлшері төмен болады, сондықтан өзінің осы Киви кошелектің өзінің приложениесі арқылы аударған дұрыс.